Жұрдағына түркістан қаласында түрк әлемінің орталығы нысанының сәулеттік көркемдік келбетін кешенді сәулет тұжырымдамасын әзірлеу үшін республикалық ашық байқау ұйымдастырылған болатын бүгінде осы маңызды жобаны жүзеге асыру жолдары зерделеніп жатыр облыс әкімі дархан сатабалдының төрағалығымен өткен кеңесте аталған орталықтың жобасы айтылды заманауи технологияларды пайдалана отырып тұрақты экспозициялар мен уақытша көрмелер құру арқылы мыңжылдықтар түкпіріндегі түрк әлемі халықтарының тарихы мен мәдениетін көрсетуге мүмкіндік береді Сол мен қатар мәдени әдеби форумдар мен білім беру бағдарламаларын өткізуге арналған орын болуы тиіс мәжілісте құрылыс сәулет саласының өкілдері өз пікірлері ұсыныстарын айтты